Алматы маңындағы бағасы қолжетімді болып саналатын Алтын Орда базарының жеміс-жидек сататын бөлігі мен көтерме сауда орындарын аралап жүріп, бір ғана қырғызстандық саудагерді кездестірдік. Өзге сатушылардың айтуынша, бірнеше күннен бері қырғыз саудагерлері Қазақстанға кіре алмай қалған. Қазақстан шекарасын жабылу кезінде бізге қиыншылық болып отыр. Мына біздің тауарлар жақсы өтпей отыр. Жолдарда осы жерден өшіп болып тұрып, біздің тауарлар ақып отыр осы жерде. Сіздерден сұраныш, Назарбаевтан да, өзіміз Алмасаттан бай президенттерге сұраныш, бір келісім қылып осы шекараларды ашып беруге біз сұранамыз. Қайрулла мен оның серігі Азамат КАМАЗ-ға тиелген шабдалдың әр келісін 280 теңгеге сатып көрген. Ал базардағы орташа бағасы 380 теңге. Тауар шекараның арғы бетінде 4 күн тұрып қалып, босап кетті. Амалсыз арзанға сатып тұрмыз дейді Азамат. Уже чирип кетти де товардар уже анча болду. Уже таможня болуп атат азыр. Чирип кетти уже, а? Мында. Уже чирип кетти. Кечеде 2-3 миллион теңгелик жүк бар үнө турат. Мына КАМАЗда. Көкөнүс сатуучулардын асы көп зардап шеге коймаганын айткан Казакстандык саудагерлердин бири Оранхан булай дейди. Картошканын багасы былтыр ошо убакта 60-65 потолок сондай болуп турат. Быйыл мына картошка эсептегенде белгисиз картошка көтөрүлдү. Казырдын эң төмөнкү бага картошканын 110-120. Бул кай жактын картошкасы эң төмөнкү? Эң төмөнкү картошка жаңагы Кыргызстандан келип жатат. Шын мэнсинде карапайым халык зардап чегип жатат ушундай кымбатчылыктан. Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара қызметіне хабарласқанымызбен жауап ала алмадық. Шекара мәселесіне байланысты бұған дейін үкіметтің баспасөз қызметі шекарадан өтуге ешқандай шектеулер немесе тыйымдар қойылмаған. Сонымен бірге шекарадағы операцияның басты мақсаты шекаралас аумақтағы заңсыз қызметті тоқтату, лаңкестік, контрабандалық және басқа да қылмыстық әрекеттермен айналысатын адамдарды анықтау. Шекара режиміне және көші-қон заңнамасына сәйкестігін тексеру екендігін хабарлаған. Нұртай Лаханұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.